Нурсултан Абишулы Назарбаев, Казахстан Республикасының тұңғыш президенті, елбасы ұлт бірлігін бекемдеп, тәуелсіздігімізді нығайтуда мемлекетімізге өлшеусіз үлес қосқан тұлға. Бүгінде байыпты істермен батыл шешім қабылдап, ел дәрежесін әлемдік аренаға шығару үшін қажыр қайратын аямауда. Осының бәрін келер ұрпақ түсініп, болашақ үшін тырысуы қажет. Осы тұрғыда өңір мектептерінде елбасы жайлы сынып сағаттары өтіп жатыр. Соның бірі облыстық дарынды балаларға мамандандырылған Лорд мектеп лицейінде болды. Бүгінгі сынып сағаты Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күніне арналды. Онлайн тәртібінде өткен бұл шараға қала мен аудандағы мектептер қосылды. Олар елбасының дара тұлғасын, сара саясатын тілге тиек ете келіп, жеке қасиеттеріне айрықша тоқталды. Осы дүрбелең заманда елімізде тыныштық сақтап, осы Қазақстанымыздың гүлденуіне қосып жатқан үлесін айтуымызға болады. Себебі елбасымыздың салиқалы саясатының арқасында біздің бала оқушыларымыз білім алып, шетелде оқып, және қазіргі экономикаға болсын, саясатқа болсын өз үлестерін қосып жатыр. Осының бәрін бүгінгі сабақта оқушыларға жеткізіп, олардың саналарына сіңдіру біздің басты мақсатымыз. Сынып сағатына биыл мектеп бітіргелі отырған оқушылар қатысуда. Алда оларды ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсыру, жоғарғы оқу орнына түсу сынды маңызды сынақтар күтіп тұр. Осы тұста балалар үлкен жетістіктерге жету үшін Қазақстан Республикасының тұңғыш президентінен үлгі алып, еліне елеулі болу үшін пайдалы іспен шұғылданған абзал. Біз сабақта тұңғыш президенттің еңбектері және өмірі туралы айтамыз. Біздің елбасы өте еңбекқор, дарынды және төлеген адам. Мен балалық шағымның Аспан атты еліміздің тұңғыш президенті туралы фильм көрдім. Онда елбасымыздың балалық шағынан бері осы күнге дейін жүріп өткен жолы баяндалған. Мен сол фильмде президентіміздің мектепте, одан кейін оқу ордаларында жақсы оқығандығын білдім. Ол да біз сияқты қарапайым отбасыдан шыққан. Нұрсұлтан Назарбаев тек таудай талабымен ерен еңбегінің арқасында осындай дәрежеге жетіп отыр. Біз оны үлгі тұтуымыз қажет. Бүгінде елбасының тапсырмасы бойынша 3 ауысымдық мектептер жойылуда. Шәкірттердің тегін білім алып, оқу үлгерімін жақсартуына бар мүмкіндік қарастырылған. Одан алды оқу үрдісін жетілдіру мақсатында заманауи технологиялар енгізіліп, оқушылар халықаралық дәрежедегі пәнаралық олимпиадаларға қатысуда. Мәселен, облыстық дарынды балаларға мамандандырылған Лорд мектеп лицейінің 3 оқушысы өткен оқу жылында әлем елдері арасында өткен зияткерлік сайыста жүлделі орындарға ие болған. Берік Қасен, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.